Және жоғы жеңіл тұрғаған заңдармен сегінді дәрі түрлер дәрінгер технологиямыз, да? Негізгі сұрамақтың мақсаты осы шашуларын қандерінгерді дәрінгерлерді, соның нағдысы, яғни шашуларын қандерінгерді дәрінгер, тақсымен танысу, теориялық материалмен танысу, мен жалпы практикалық тәжірибеден жұмыста сол дәрінгерді үйренуіңізге қажет болады, иә, өзіңіз келесі өздеріңіздің мамандықтарыңызға сай. Негізінен бүгін енді шаншуғарындағы дәріптілер дегенімізден туғандығын білдіңізші. Мехабатын бұзу арқылы дәрілік заттарды енгізу, яғни бұл ерекше бір дәрілік түрлік табылады, және де шаншуғарындалған дәрілік түрлер өздерінің жаңа несі жүз, егер де шаншуғарынан дәрілік түрлер 100 миллилитр немесе одан да көп көлемде болатын болса, оны инфузия түрінде енгізеді. Яғни инфузия дегеніміз латын тілінде құю деген түсінікті береді. Және де шаншуғарынан алған дәрілік түрлер, олар көбінесе медициналық өндірістерде қамтамасыз ете алмайды. Мысалға, глюкозаның қажеттілік пайызы 7%, ал натрий хлоридін, яғни изотонды ерітіндінің қажеттілігі 10%, ал тұзды ерітінділердің қажеттілігі 10-20% болады. Оның көбісін біздің жергілікті дәріханалар қамтамасыз етеді бұл қажеттіліктерді. Және де... Яғни айтуға болады, жалпы өндірісте шығаратын шаншуғарынған ерітіндер түгелімен қамтамасыз ете алмайды. Стерильді болу керек, аперогенділік болу керек, механикалық қоспалардың болмауы болу керек, және тұрақтылық. Осы төрт талап осы шашу арнаған еркілерге қойылады. Қалу қажет, дайындау қажет. Шаншуғарналған ерітінділер дайындаған кезде оны асептикалық блокта дайындайды. Асептикалық блоктың өзі үшке бөлінеді. Ол тамбурдан және де асептикалық бөлмеден және аппараттанған бөлмеден тұрады. Осы үш бөлмеде дайындалады. Шаншуғарналған ерітінділерді дайындаған кезде дайындап жатқан персоналға да талаптар қойылады. Ол талаптар, бұл персонал аққалатта, аққалпақта сирелденген, және де төрт қабатты дәкеден, және аяғына бахила киілген күйінде жасалу қажет. Персоналдың өзі жай әшейін тұрғанның өзінде мыңнан астаған микроорганизмдерді өзіне бөледі. Сондықтан оған артық қимыл жасауды бұл жерде қажет етілмейді. Сондықтан бұл жерде персонал өзіне жұмыс жасап жатқан кезде қатаң қарап тұру керек өзіне. Және де бұл бөлмеге қойылатын арнайы талаптар да бар. Бұл бөлмеде арнайы жарықтанған кафельдермен, майлы бояулармен боялған болу керек. Және де бұл жердегі ыдыстар барлығы да сирелденген болу қажет. Бұл жерге кіретін адам жаңағы сол іштегі киіммен сыртқа шығып кетпейтіндей болу керек. Яғни қатаң шаншуғарналған еріктілер қатаң асептика жағдайында дайындауды талап етеді. Қосымша ыдыстарды дайындау, құрал жабдықтарды дайындау, төртінші дәрілік заттар мен қосымша заттарды дайындау, бесінші сол еріткіште дәрілік заттарды ерітіп дайындау, бесінші фильтрлеу, тұрақтандырудан кейін фильтрлеу. Фильтрлеуден кейін талдау, сапалы және сандық талдау жүргізу керек, және механикалық қоспалардың жоқтығын тексеру керек. Алған нені талдаудан кейінгі тығындап маркалап оны
Себензаторға 8-10-15 минутын аралығында автоклавқа 20 градуста қойу. Алынған ертінді, алынған шаншуға арналған ертіндіні мөлдірлігін, түстірлігін және механикалық қоспалардың жоқтығын тексеру. Рецепт толық жазылып, қалай қолдану керектігі жазылып керек, дәрігердің қолы қай күні жазылып керек, фармацевттің қолына. Жалпы шаншуға арналған ертінді дайындаған кезде, көбінесе қандай дәрілік түрлерден, дәрілік заттардан шаншуға арналған ертінді дайындалады, олар қалай бөлмейді жаңағы тұрақтандыру сатысына сәйкес. Сегел деген кезде олар жаңа дәрілік заттарымыз ыдырап кетуі мүмкін. Ыдыраудың себебі ол гидролиз және тотықсыздану процестері болып келеді. Гидролиз дегеніміздің өзі жаңағы әртүрлі заттармен су ион алмасу процесі болып табылады ғой. Гидролизге осы тұздар, эфирлер, ақуыздар, осындай көптеген заттар гидролизға ұшырап жатады. Соның ішінде ең маңыздысы тұздар гидролизі болып табылады. Ал тұздар гидролизіне байланысты жаңағы тұздың концентрациясы, оған әсер ететін фактор тұздың концентрациясы бір кезде, мысалға, қышқылымыз ол үштетке бөлінеді, осыған байланысты үштетке бөлінеді. Әлсіз қышқыл, әлсіз негіз, күшті қышқыл, күшті негіз, әлсіз қышқыл, және әлсіз негіз, әлсіз қышқыл болып үшке бөлінеді. Әлсіз негіз, күшті қышқыл, оларға алкалоид тұздары, және де азотты негіз, синтетикалық азоттық негіз тұздары жатады. Оларды тұрақтандыру үшін біз хлор сутек қышқылымен тұрақтандырамыз. Жалпы бұларға стрихнин нитраты, дибазол, дикаин, және де атрофин сульфаты жатады бұларға. Екінші де орташа есеппен 1 миллилитрге 10 мл қосамыз. Натрий гидроксиді жататын болады, яғни бұл жерде тұрақтандыру жүзінде көмесі 1 литрге 2 миллилитр алынатын болады. Кофеин натрий бензоатына 4 миллилитр. 4 миллилитр, ал натрий тиосульфат? Натрий тиосульфатына 20 грамм. 20 грамм. Натрий гидрокарбонат. Натрий гидрокарбонат. Үй тапсырмасы бойынша сіздер өздеріңізше рецептер бойынша тапсырмалар үйде жазып бердіңіздер, сол тапсырмаларды тексеріп сіздерді жаңа тәжірибелік, яғни лабораториялық жаңа жұмыс жасауға жіберемін. Сол үшін дәптерлеріңізді ашып әр рецептеріңізді мына жерде менімен қарастырады. Әлсіз негізбен күшті қышқылдан жасалғандықтан оны тұрақтандыру үшін хлорсутек қышқылы арқылы тұрақтандырамыз. Яғни 10 миллилитрге 100 миллилитр қосамызда ал 1 литрге 10 миллилитр нені қосамыз. Аш хлорсутек қышқылын қосамыз. Ал сіздің бойынша 20 миллилитр болғандықтан оны пропорция арқылы есептеп шығардым. Яғни 2 миллилитр. Ол сізде жаңа 2 дециді өлшей аласыз ба, 2 тамшыға айналдырдыңыз ба? 2 децимен есептедім. 2 децимиллилитрді қоса аласыз ба, тамшыға айналдыру керек қой. Иә? Иә. Еште тамшы санын есептеп шығардыңыз. Иә, содан кейін дайын. Сіздер қандай топқа жатады?
ішінде натрий нитриті берілген. Нитрат ма, нитрит ма? Нитрит. Натрий нитрит, иә? Натрий нитрит бұл күшті негіз, әлсіз күшті тобына жатады. Сондықтан біз натрий гидроксидімен тұрақтандырамыз. Бір литрге 2 миллилитр алып тұрақтандырамыз. Сіздің рецептіңіз бойынша? Менің рецептім бойынша 1% 10 миллилитр берілген. Сондықтан? Сондықтан біз жаңағы 1-ге 100 және де X-те 10 деп 0,1 грамм шыққан мөлшерінсіз. Қанша қосасыз сонда? Сонда мен 0,1 қосамын. Бір тамшы, иә? Иә, бір тамшы. 1 дециметр ғой, да? Иә. 1 дециметр бір тамшы қосамын. Жұмыс орындарын дайындаңыздар. Яғни менде бұл жерде кофеиннің бензолаты берілген 10% 10 миллилитр. Бұл жерде менде күшті негіз әлсіз қышқылдан түзілгендіктен бұл жерде тұрақтаныш ретінде 0,1 миллилитрлік натрий гидроксиді қолданады. Яғни 1 литрге 4 миллилитр қатынасында. Яғни бұл жерде 10 миллилитр алынған кейін менде 4 сантиметр тұрақтаныш алатын. 4 сантиметр біз өлшей алмаймыз, сондықтан яғни бұл жерде ол бір тамшы болып табылады саналады. Тамшыға айландырады. Тамшы саны. Қалай есептедіңіз ол тамшы санын? Тамшы саны, яғни бұл жерде пропорция әртүрлі, яғни бұл жерде бізде 1 литрімізде 4 миллилитр болса, ал 10 миллилитрімізде 4 сантиметр, яғни алынады. 4 сантиметр. Ал енді соны тамшыға қалай айландырдыңыз? Бұл жерде ол келтірілгенде, яғни 4 сантиметр бір тамшы болып алынады. Тамшылар саны. Тамшылар саны. Тамшылар саны кестесінде. Бұл қай жерде берді тамшылар кестесі? Қай жерде көрсетілген тамшылар кестесі? Қай жерде көрсетілген? Мемлекеттік. Енді қараңыз бұл жерде. Есірткі заттар қандай бланкте жазылу керек? Қызғыш. Бланкте. Ал сіз дұрыс жазыңыз ба? Дұрыс жазған жоқ. Қандай бланкте жазылу? Қызғыл бланкте жазылу керек, иә? Сондықтан мынандай бланкке тағы не жазылу керек? Сигнатура жазылу керек, иә? Сигнатура. Яғни қызғыл бланкке жазасыз, және сигнатура жазасыз, иә? Жалпы дайындау технологиясы неге бойынша жүргізіледі, иә? Так, сізде менің рецептімде наварин берілген. Бұл күшті негізінен әлсіз қышқылы түзілген тұздардың еркін қызғылы құралы. Оны тұрақтандырғыш ретінде тұз қышқылы қосылады. 25 сантипроценттік навокаин етіңіз, иә? Ол қандай мөлшерде тұз қышқылы қосылады? Жағдай 3 миллилитрде 1 литріне 3 миллилитр. Ал сізде 10 миллилитрге қанша болады сонда? Бір тамшы болады, есептеуге. Пропорциялы есептеуге бір тамшы болады, иә? Енді өзіңіз болады.
қандай аппаратты таңдаймыз? Қарафон. Ой, неге қоссамыз жай? Thank you.
Дәрлік тұр, қанығаттан аңғы дайын қанымды қорқын жасы көріп. Қорқын жасы көріп.
Кез келген дәрі түрді дайындалу үшін де жаңа сізде ойлайсыздар, мысалы тек қана практикалық жұмысын жасасақ біз есімізде қалып деп айтасыз, иә? Мысалы практикалық жұмысты жасау үшін де оны неден жасау керек, қалай жасау керек, теорияны білу керек, иә? Сондықтан алдын ала жаңағы тәжірибелік жұмысты жасау үшін біз бәрібір кез келген дәрі түрді қалай дайындалатынын, қандай талаптар қойылатынын білуіміз керек, иә? Системді жаңағы жүйелі түрде дәрілік түрді мен дәрілік затты ажырата білуіміз керек. Яғни теориялық материалды білмей біз практикалық жұмысты бәрін жасай алмаймыз. Сондықтан теория мен практика бірге жүреді. Біз сіздер теория үйде сонда жаңағы мысалы рецептерді жазып келдіңіздер, теориясын оқып келдіңіздер, ал сол теорияны жаңағы лабораториялық, яғни тәжірибелік сабақта тәжірибе жүзінде не істедіңіздер? Көрсетіп бекіттіңіздер теориялық материалды, жаңағы тәжірибе жүзінде бекіттіңіздер. Яғни сіз теория оқығаныңыз тәжірибе жүзінде бекітіңіздер. Яғни есіңізде көре қалды. Солай ма? Иә. Солай. Енді жалпы осы дәрілік технологиясы, біз жаңағы дәрілік технологиясының дәріні дайындау пәннің өзі сіздерге қандай әсер беріп жатыр, артықшылығы, кемшіліктері? Басқа сабақтардан артықшылығы бұл жерде дәрілік затты дайындап үйреніп жатыр. Дәрілік затты ма? Дәрілікті үйреніп жатырсыз, иә? Және соны дайындаған сайын өзінің мамандығына деген қызығушылық артып түсіп жатыр да. Одан бетер сабақ фармацевт болуға қызығушылық одан бетер күшейіп жатыр. Яғни негізінен біздің мамандығымыздың өзі дәрімен байланысты, иә, дәрімен байланысты. Дәрі болмаса сіздің мамандығыңызда болмайды. Өйткені жаңағы дәрі бірінші болу үшін оны жасау керек, ал жасау үшін оны қалай жасалатынын білу керек, иә. Сол дәрінің айналасында біздің алғашқы сіздің мамандықтарыңыз сөйлеу. Бүгінгі сабақ үшін сіздерге рахмет.
сау болыңыздар. Және келесі біздің ары қарай жүргізетін неміз ол өзге арналған дәрі түрі емес, біздің екінші жасы оны жаңағы үзілістен кейін. Үзіліс. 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 Үзі